Құдайдың қымбатты да сүйікті халқы. Оның сөзін жүректеріңізге қабылдап, онымен кездесуді іздеп, аңсап келген әрқайсыңызды Құдай жарылқай көрсін. Сөзінің мән мағынасын терең ашып, сөз арқылы бізді игілікке, қуанышқа кенелте көрсін деп тілейміз. Оның сөзі бойымызға жігер құяды. Оның сөзі бізді нығайтады. Оның сөзі бізді қуанышқа кенелтеді. Онымен бірге өмір сүруге жігерлендіріп, бойымызға сүйіспеншілік құяды. Алғыс айтамыз сол үшін, және оның сөзіне қазір назар аударсақ. Миха пайғамбардың жазбасы 6 тарау 6-дан 8-ге дейінгі аяттар. Мен жаратқан енің алдына қандай сый тартумен келейін? Көктегі Құдайға нені ұсынып, бас иіп тағзым ете аламын? Оның алдына келгенде құрбандыққа шалынып өртелетін тайыншалар ұсынсам бола ма? Жаратқан ие сан мыңдаған қошқар әрі 10 мыңдаған бұлақ болып аққан зәйтүн майын әкеліп, оны риза қылуға бола ма? Бас көтеріп, теріс іс істегенім үшін тұңғышымды, жасаған күнәм үшін өз перзентімді құрбандыққа шалайын ба? Әрине олай емес. Уа адам, жаратқан ие саған ненің игілікті екенін білдірген еді. Ол сенен нені талап етеді? Әділ істер істеп, мейірімділікті ұнатуыңды, әрі сыйынатын Құдайымен тығыз байланыста болып, кішіпейіл жүруіңді талап етеді емес пе? Біз бүгінгі үзіндіден Құдайдың нені қалайтынын, нені қаламайтынын, тіпті Құдайдың нені бізден адам баласынан нені талап ететінін түсіне аламыз. Осы арқылы біз Құдайдың жүрегінде не жатқанын, Құдайдың нені қалайтынын, Құдайдың жүрегінде ненің асыл, ненің ерекше маңызды екендігін бізде түсіндіреді. Сонымен біз осы бүгінгі үзіндіден құрғақ рәсімдер, дәстүрлер, ережелер және Құдайдың ниеті мен жүрегі, Құдайдың талабы. Осы екеуінің қайсы салмақты, қайсы маңызды? Құдай нені қалайды? Біз бүгін сол туралы бөлісеміз. Миха пайғамбардың жазбасы мен үшін ерекше жазба. Онда Исаның осы дүниеге келетіні туралы алдын ала айтылған. Израиль халқынан бір көсемнің шығатыны және оның қай қалада туылатыны дәл осы Миха пайғамбардың жазбасында айтылған. Қалай мүмкін? Бірнеше жүз жыл бұрын оның қай қалада туылатыны, оның кім болып келетіні алдын ала айтылған ерекше жазба. Ал енді біз қазір осы үзіндіден Израиль халқының жағдайын көреміз. Олар құрбандық әкелу арқылы Құдаймен татуласқысы келді. Ол үшін олар тіпті мыңдаған малды құрбандыққа шалуға дайын болды. Бұқа, тоқтылар, басқа да малдар, әйтеуір олар құрбандыққа шалуға дайын болды. Өйткені олармен Құдайдың арасында ерекше бір мәселе болды. Бұл мәселе кәдімгі тек Израиль мен Құдайдың арасындағы мәселе емес, адам мен Құдайдың арасындағы мәселені көрсетеді. Олар күнәнің кесірінен Құдайдың жауына айналған еді. Израиль халқы күнәнің кесірінен Құдайдан алыстап кеткен еді. Жалған тәңірлерге табынды. Олар көмек болама деп әйтеуір түрлі нәрселерге жүгініп Құдайдан жүзі мүлдем теріс бұрып кетті. Сөйтіп, күнәларының салдарынан олар Құдайдың жауына айналған еді. Міне енді күнәнің салдарынан жүректерінде тыныштық бұзылды. Құдай олардан алыстап кетті. Олардың мінәжаттарына жауап болмады. Олар жүректерінде күнәнің салдарынан азап шекті.
мазасыз күй кешті. Тыныштық жоғалды. Араларындағы татулық пен бірлік жоғалды. Құдаймен байланыс үзілді. Олар енді сол жоғалған байланысты, жоғалған тыныштықты, кеткен мазаны сол қайдан таба алатын еді? Ол үшін не істей алатын еді? Енді олар бір дәстүрлерге жүгініп, құрғақ ережелерге жүгініп, мен енді Құдайға құрбандыққа мал шалсам, Құдай қабылдай ма? Тіпті біреу емес, екеу емес, мыңдаған малды Құдайға шалсам, менен соны қабылдай ма? Қандай сый тартумен келейін? Не ұсынайын? Не қалай тағзым етейін деген сұрақтар Израиль халқын мазалады. Тіпті Ошия пайғамбардың жазбасында айтылғандай, олар қаншама дұға етсе де, мінәжаты Құдайға жетпеді. Құдайға құрбандыққа мал шалса да, мұнысы қабыл болмады. Себебі олар Құдайдың өзінен алыстап кеткенін байқады. Тіпті Ишай пайғамбардың жазбасында да Құдайдың ниеті мен жүрегі былай деп көрсетілген еді. Маған пайдасыз сый тартуларыңды сұнбаңдар бұдан былай. Хош иісті затта түзеткендеріңді ұнатпаймын. Сендер дүние жиындарыңда бас қосасыңдар, бірақ зұлымдықта жасай бересіңдер. Бұларыңа енді төзе алмаймын. Демек, Құдай оларға белгілі бір уақыт берді. Олардың теріс жолдарынан Құдай қайтып, Құдайға толық бет бұрғандарын, күнәларына өкініп, соны мойынсынғандарын күтті. Бірақ олар әлі де құрғақ ереже, діни заңдар, ережелер орындаумен болды да, бірақ Құдайға шынайы бет бұрып сыйынбады. Бірақ Құдайға шын жүректен қайтып келмеді. Сондықтан да Құдай олардың бос рәсімдеріне төзуден мезі болғанын айтады. Ишая жазбасы 1 тарауда. Сендердің бос рәсімдеріңе төзуден мезі болдым дейді. Енді сендер қолдарыңды жайып сыйынғанда, оған назар аудармаймын. Қаншама көп мінәжат етсеңдер де құлақ салмаймын. Өйткені Құдай мен олардың арасындағы мәселе, Құдай олардан алыстап кетті. Енді олар Құдайдың бет жүзін іздемей, Құдайға қайтуды іздемей, олар мен енді бір рәсімдерді орындасам, құрбандыққа мал ұсынсам, маған қайта назарын аударама, менің мінәжатымды қабылдай ма деген сұрақтар болды. Бірақ Құдайдың ниеті, күнәларыңнан арылып тазарыңдар. Зұлымдық істеулеріңді тоқтатыңдар. Жамандық атаулыдан бас тартыңдар. Міне Құдайдың ниеті, Құдайдың жүрегі осындай болды. Құдай өзінің халқына осына түсіндіргісі келді. Бірақ халық бұны түсінбеді. Олардың жүректері жабық болды. Олар тек діни рәсімдер, ережелер, құрғақ бір ережелерді істеумен болды. Израиль халқы мен Құдайдың арасында қақтығыс болды. Конфликт. Енді олар осы қақтығысты, конфликтті үлкен құн төлеп шешкісі келді. Бірақ олардың ұсынып отырған құрбандықтары Құдайды риза ете алмады. Қанша мал шалса да Құдайға бұл ұнамды емес еді. Олардың құрбандыққа шалған малдарының саны маңызды болмады. Қандай малды құрбандыққа шалғаны маңызды болмады. Біз жаңа оққандай, Құдай олардың теріс жолдан қайтып, Құдайға толықтай бет бұрғандарын, әділ іс істегендерін күтті. Бірақ Израильдің жүрегі мүлдем басқа жақта, жүректері жабық болды. Қазіргіде көп адамның жағдайын көрсетеді. Олардың ұсынған құрбандықтары Құдайды риза ете алмады. Әрине, көне келісімдегі заң бойынша күнәлар үшін құрбандыққа мал шалу керек болған еді. Бұл құрбандықтар да алдағы уақытта келіп, көне адамзаттың күнәсі болатын Исаны келіп, көне келісімдегі барлық құрбандықтар болашақта келіп, адамзатты үшін өзінің жанын құрбан етеді. Пәк болса да адамзат үшін құрбан болатын Исаны бейнелейді. Бірақ Израиль халқының ниеті, жүрегі басқа жақта болды. Олардың жасаған құрбандығы материалдық шығындар ғана болды. Кейде адамдар Құдай мені қабылдасын деп түрлі амалдар жасауға тырысады. Бұл үшін
қаражат, ақша, уақыт, күш жұмсауға дайын. Құдаймен татуласу үшін, жүрегінде тыныштық табу үшін, Құдай мені қабылдасын деп, діни рәсімдерді, ережелерді орындауы мүмкін. Бірақ мұндай жағдайда да Құдайға ұнамдысы керегі не? Осындай рәсімдер, осындай жағдай ма, Құдай осыны қалайды ма? Адамдар ақшалай шығын жасап, Құдайға ұнамды бола ала ма? Ол мені қабылдайды деп ойлайды. Адамдар осындай істер арқылы. Немесе қызмет ету, діни рәсімдерді орындау, құрбандықтар беру арқылы Құдайға ұнамды болғысы келеді. Құдай мені жарылқайды деп күтеді. Бірақ Құдай бізден нені қалайды? Осындай шығындар, материалдық шығындар жасағанымызды ма? Әлде оның жүрегіндегі, оның ниетіндегі, оның еркін орындау ма? Әрине біз Құдайға ұнамды құрбандықтар жасай аламыз. Біздің мінәжатымыз да Құдайға ұнамды құрбандық бола алады. Біздің мадақтауымыз да Құдайға ұнамды құрбандық бола алады. Біздің жасаған қаржылай, бір заттай нәрсеміз де, алғысымыз да Құдайға ұнамды құрбандық бола алады. Бірақ Құдайдың ниетіндегісін түсінбей, тек құрғақ рәсімдер мен ережелерді ғана орындасақ, бұл Құдайға ұнамды ма? Израиль халқы Құдаймен арадағы мәселені шешу үшін тіпті мыңдаған мал шалуға дайын болды. Осындай ісіміз Құдайға ұнамды болады деп ойлады. Бірақ Құдай сөзінде былай делінген, нақыл сөздер 23 тарау 26 аятта: балам, жүрегіңді маған бағышта, риза бол жүргізетін жолдарыма. Құдайдың қалауы біздің жүрегімізді оған бағыштауымыз, өмірімізді оған арнағанымыз. Міне, Құдайдың бізден қалайтыны осы. Адамдар жүрегін Құдайға бағыштаудың орнына алдымен қаражат жұмсау, қызмет ету сияқты рәсімдермен оған ұнамды болуға тырысу оларға оңай болып көрінеді. Бірақ Құдайдың қалағаны алдымен жүрегімізді, ой ниетімізді оған бағыштағанымыз. Құрбанға шалынған бұқалар мен күнәлар адамның күнәсін толығымен алып тастай алмайды. Олар уақытша ғана Иса келгенге дейін біздің күнәмізді көрсету үшін, бізді Исаға бағыштау, Исаны көрсету үшін уақытша берілген құрбандықтар еді. Иса осы дүниеге келгенде адамзаттың күнәсі үшін құрбан болған ең соңғы шынайы әрі тірі құрбандық болды. Еврейлерге арналған хаттың 10 тарауында осы туралы жазылған 8-10 аяттарда. Құрбандықтар мен сый тартуларды қаламадың, шалып өртелетін не күнәнің құнын өтейтін құрбандықтарды жақтырмадың. 10 аятта: Иса Мәсіхтің өз денесін бір жола құрбан етіп, Құдайдың еркін орындау арқылы біз оның қасиетті адамдарына айналдық. Иса өзінің денесін бір жола құрбан етті. Осы арқылы Құдайдың еркін орындады. Енді Исаға сенген адамдар, теріс жолдан қайтып өмірін оған бағыштаған адамдар күнәларына кешірім алып, мәңгілік өмірдің иесі болатын туралы Құдай уәде еткен. Міне, көне келісімдегі құрбандықтардың бәрі де Исаға меңзеді. Ал Иса бүкіл адамзаттың күнәсін өз мойнына алып құрбан болған ең соңғы шынайы құрбандық. Енді адамдар сол құрбандыққа сену арқылы, өмірін оған бағыштау арқылы күнәларына кешірім алып, Құдаймен мәңгілікке татуласады. Құдай олардан өзіне бағышталған жүректі күтеді. Олардың әділ істер істеуін, мейірімділікті ұнатуын, әрі Құдаймен тығыз байланыста жүріп, кішіпейілі жүруді талап еткен еді. Ал рухани соқырлық болса, Құдайдың осы қалауынан басқа нәрсенің бәрін істеуге мәжбүр етті. Ананы істесем, мынаны істесем, мынадай діни рәсімдер мен ережелерді орындасам, Құдайды риза етермін бе деген ой мен ниет болды. Демек, рухани соқырлық
Құдайдың қалауынан басқа нәрсенің бәрін істеуге мәжбүрледі. Ал Құдайдың қалауы, ниеті, тіпті талабы қандай болды? Әділ істер істеу, жүректі Құдайға бағыштау, мейірімділікті ұнату, және Құдайдың алдында кішіпейіл жүру. Міне енді осы туралы сөйлесек. Біз мынаны көреміз. Адам Құдайдың сөзінен бас тартса, қоғамда, жеке адам да рухани тұрғыдан ыдырай бастайды. Бүлінеді, жоғалады, адасады, біз соны көреміз. Әділдікке жүректен орын беру қиын. Шынайы мейірімділікке, сүйіспеншілікті өмірден байқау қиын. Өйткені Құдай сөзі болмаған жерде, Құдай сөзі жүректен терең орын алмаған жерде сүйіспеншілік алыстайды. Мейірімділік жоғалады, әділдікке орын болмайды. Ал мынаны көреміз. Кім Құдайдың сөзіне жүрегінен терең орын берсе, дәл сол адамның жүрегінде әділдікке орын пайда болады. Мейірімділікке орын пайда болады. Сүйіспеншілікті жүзеге асыра бастайды. Бір мезгілде бірден болмаса да, бірте оның жүрегінде дәл осы қасиеттер көбейіп, оның айналасында да үлкен орын ала бастайды. Сонымен, бүгінгі күнден байқайтынымыздай, Миха 3 маңызды шартты атап өтті. Бірінші, алғашқы екеуі адамдармен қарым-қатынасқа қатысты, ал үшіншісі Құдаймен қарым-қатынасқа қатысты. Сонымен Құдайға ұнайтын шын құрбандық, шын ұнайтын нәрсе не? Патшалықтар жазбасы бірінші жазба 15 тарау 22-23 аяттарда мынадай тамаша сөздер бар. Жаратқан еге шын ұнайтын құрбандықпен сый тарту ма? Әлде оған мойынсынып тілін алу ма? Мойынсыну оған артық, сый тарту аталудан. Еркіне бағыну қошқар майынан да ұнамды оған. Сонымен Құдайға шын ұнайтын құрбандық оған мойынсыну екендігін айтты. Өмірді, жүректі оған бағыштау екендігін айтты. Оған мойынсынбай, оған жүректі бағыштамай, бір нәрсе, бір діни ережелерді, рәсімдерді орындауымыз қаншалықты маңызды. Тіпті даналықтың бастауы да жаратқан ені терең қастерлеп, оған мойынсыну. Нақыл сөздер 9 тарау 10 аят осыны айтады. Жаратқан ені терең қастерлесек, оған мойынсынсақ, міне бұл даналықтың бастауы. Айтпесем даналыққа мақтан ба? Сонымен оны қастерлеу, оған мойынсыну, міне біздің иеміздің, Құдай әкеміздің бізден күтетіні. Оның жүрегіндегі ерекше қасиет осы, талабы осы. Ал Израиль халқы Құдайға жақсы табынды. Діни рәсімдерді, ережелерді жақсы орындады. Олар мыңдап рәсім жаңағы малдарды құрбандыққа шалуға дайын болды. Олар жүректеріндегі азапты, жүректеріндегі күнә мәселесін, жүректеріндегі жоғалған тыныштықты енді қайтару үшін мыңдаған қаражат жұмсап, енді сол жоғалған нәрсені қайтаруға дайын болды. Қазірде біз қоғамнан байқаймыз. Құдайдан жүректегі алыстап, күнәнің салдарынан азап шегеді. Күнәнің салдарынан қиыншылық шегеді. Арыждан айыптайды. Тыныштығы жоғалады, түнгі ұйқысы жоғалады, денсаулығын әсер етеді. Ең соңында сол жоғалған тыныштықты Құдаймен байланысты қайтару үшін түрлі қызметтерге жүгінеді, психологтарға барады, түрлі нәрселерді іздейді, көмек іздейді. Миллиондап қаржы жұмсауға дайын көп адамдар. Бірақ Құдайға ұнамдысы не? Міне біздің жүрегіміздің қандай екенін көрсетеді. Оған мойынсыну, Құдайға жүректі бағыштау, міне Құдайдың адам баласынан қалайтыны осы екен. Сонда оның жүрегі тыныштық табады. Сонда оның жүрегіндегі үйлесімділік қайта орнайды. Сонда оның жүрегінде сүйіспеншілік пен әділдікке орын болады. Міне олардың, Израиль халқының жаңағы діни рәсімдерді орындауы жоғары дәрежеде болды. Бірақ оларда сүйіспеншілік, әділ істер істеу, мейірімділік, кішіпейілдікке көңіл бөлмеді.
Дүние рәсімдерді жоғары қойды, бірақ Құдайдың қалауын, Құдайдың еркіне көңіл бөлмеді. Білуі мүмкін, бірақ соны орындамады, көңіл бөлмеді. Егер ыдыстың түбі тесік болса, пайдаға жарамайды. Адамның өмірі қиыншылыққа, сынаққа, азғырлауға толы. Ешкім бұдан айналып өтпейді. Ал жай қауымға келу керек болғандықтан ғана келіп. Ал айналамыздағы адамдарды сүю керек болса, онда қандай қиын. Мұндай жүрекпен Құдайды шынайы мадақтау да қиын, айналамыздағы адамдарды сүю де, қабылдау да қиын емес пе? Біз Құдайды сенім мен сүйіспеншілігі жоқ, құрғақ діни рәсімдерді орындау арқылы риза қыла алмаймыз. Біз жалған діншілдігіміз арқылы риза қыла алмаймыз. Біз Исаны және оның жақсы көрген қауымды жақсы көре алмасақ, жалған діншілдігімізбен Құдайды риза қыла алмаймыз. Олай болса, Құдай бізден нені күтеді? Нені талап етеді? Қайтсек, ол біздің мінәжаттарымызға жауап береді. Қайтсек, біз оны риза қыла аламыз. Біз мұндай жағдайды Исаның заманынан да көре аламыз. Өйткені Иса тыйым салған сенбі күні адамдарды сауықтырған болатын. Ол әрқашан мұқтаждардың қасында болды. Соқырлардың, сал адамдардың қасында болып, денесі жарадан шіріп бара жатқан адамдарды құшағына басып, оларға қызмет етті. Бірақ діншілдер, парызшылдар Исаны айыптады. Мынау олармен бірге тамақ ішеді, мынау олармен бірге дос. Деп олар Исаны айыптады, оларды қабылдамады. Исаны да, оның қасындағы адамдарды да шеттетті. Діншілдер мен парызшылар мейірім көрсетпеді. Олар діни ережелерді орындады. Көп малды құрбандыққа шал. Бірақ мейірімге, сүйіспеншілікке, әділдікке көңіл бөлмеді. Сондықтан да Иса оларды сөкті. Әй діншілдер, екі жүзділер, сендер қасіретке қаласыңдар. Өйткені сендер ана шөптен, мына нәрседен құрбандыққа бересіңдер. Бірақ мейірімділікке, сүйіспеншілікке көңіл бөлмейсіңдер. Осы сөздерімен Иса олардың екі жүзділігін әшкереледі. Қатаң сөкті оларды. Біз осыдан көреміз. Құдай нені қалайды? Жай жалған, немесе жалған діншілдік емес, немесе жұрттың алдында көріну үшін істелінетін құрғақ ережелер емес. Әділ істерді. Мейірімділікті күтеді. Әрине біз бір нәрсені істесек те, мейірімділікті ұмытпауымыз керек. Құдай бізден соны күтеді. Біріншісін істеп, екіншісін де қалдырмағандарың жөн болар еді, деді Иса. Жақсы, біз Құдайдың адамнан талап ететіні не? Алдымен осы жерде біз әділ істер істеу екенін көреміз. Қазіргі заманда, қазіргі қоғамда тапшы болып жатқан бір қасиетті байқаймыз. Әділдік. Егер біздің қоғамдағы билік иелері де, басшылар, қарапайым адамдар, қызметкерлер жүрегінен Құдайдың сөзіне орын берсе, онда әділдікті жүзеге асыруға дайын болар еді. Мынаны байқадым. Адам жүрегінде Құдайға және оның сөзіне орын бермесе, Құдай қалағандай әділдікті жүзеге асыру қиын. Көбіне өз пайдасы үшін, көріну үшін, түрлі себептер болуы мүмкін. Бірақ Құдайды сүйген, Құдайдың сөзіне жүрегіне орын берген адам Құдайды дәріптеу үшін әділ істер істейді. Құдайды сүйгендіктен әділ істер істейді. Құдайдың еркі орындалсын деп әділ істер істейді. Адам рухани туылмайынша, теріс жолдан қайтып, Құдайдың сөзіне сенім артып оған өмірін бағыштамайынша, әділдікті толық жүзеге асыру қиын.
Құдайға жүрегін ашқан, сөзіне жүрегіне орын берген адам, біз арқылы Құдай әділдікті жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Біз адам баласы әлсізбіз, әділетсіз істер істеуге, күнәға бейімбіз. Бірақ жүрегінен орын берген адамға, оның сөзіне жүрегі ашық ұстаған сөзін, жүрегін оның сөзіне ашық ұстаған адамға, Құдай ол арқылы әділдікті жүзеге асырады. Міне сонда қоғамдағы адамдар біз арқылы Құдайдың даналығын көреді. Міне сол арқылы Құдайдың игілігін көреді, Құдайдың ниетін көреді. Әділдік бар екен ғой, әділдік жүзеге асады екен ғой деп, біздің өміріміз, іс-әрекетіміз арқылы адамдар сол әділдікті байқайтын болады. Алдымен біз Құдайдың өзінің әділ екенін түсінуіміз керек. Заңды қайтала 32-ші тарау 4-ші аятта. Құдай қорғанымыз жартастай мықты. Мүлтіксіз оның іс-әрекеттері. Барлық жолдары оның әділетті. Біз Құдайдың өзінің әділ және әділдікті іске асыратын негізінде ол екенін біз көреміз. Құдай күнәні жазалауы арқылы да әділдікті көрсетеді. Әрбір күнә негізінде әділдікті жазалауды қажет етеді. Бірақ сол күнәнің жазасы ретінде Құдай адамзаттың біздің күнәмізді Исаның мойнына артты. Сөйтіп, ол арқылы күнәні жазалады. Күнәнің жазасын Исаға төкті. Енді теріс жолдан қайтып оған сенген әркім күнәларына кешірім алып, мәңгілік өмірдің иесі болады. Және Құдайдың әділ істерін істеуге үйренеді. Жүрегі ашық, дайын тұрады. Енді Құдайдың әділдігі оған сенушілер арқылы жүзеге асады. Патшалықтар жазбасы, 3-ші жазба, 3-ші тарау 28-ші аятта мынадай сөздер бар. Бүкіл Израиль халқы Сүлеймен патшаның шығарған әділ шешімі туралы естігенде, патшаны қатты қастерлейтін болды. Себебі олар әділдікті жүзеге асыратын Құдайдың даналығы патшада бар екендігіне көздерін жеткізді. Патша әділ шешім шығады. Міне осыны естігенде халық патшаны қастерлейтін болды. Міне әділдік болған жерде құрмет бар. Әділдік болған жерде мойынсыну бар. Әділдік болған жерде сенім арту бар. Міне Сүлеймен патша әділ шешім шығарғанда халықтың құрметіне ие болды. Және халық оған мойынсынды. Және ел ішінде татулық пен бірліктің орын алғанын көреміз. Басшы мен халықтың арасында татулықтың болғанын байқауға болады. Қазіргі заманға қолданыламыз ба? Иә. Егер біздің басшымыз да, билік иелері де Құдайдың сөзіне орын берсе, сөзіне терең жүрегінен орын берсе, онда соған сай олар әділ шешім шығарса, халық оны құрметтейді. Және халық оған мойынсынады. Сонда халық пен басшының арасында татулық пен бірлік бола алады деп сенеміз. Соны қалаймыз. Және біз сол үшін бүгін мінәжат еттік те. Біздің басшыларымыздың, билік иелерінің арасында да өміріне де Құдайдың жарлықауы, Құдайдың патшалығы, игілігі келсін, әділдігі орын алсын деп, Құдайдың сөзіне сай әділ шешім шығаруға Құдай оларға көмектессін деп мінәжат еттік. Етеміз де. Енді байқадық, әділ шешім шығарса, әрі құрметке ие, әрі мойынсыну бар. Жоханның 1-ші хаты 2-ші тарау 29-ші аятта. Әділдік істейтін әркім рухани мағынада Құдайдан туылған екенін айтады. Демек, рухани туылған адамдар әділдік істеуге ашық. Демек, әділдік істеу үшін Исаға бет бұрып, рухани қайтадан туылып, оның жетекшілігімен әділдік істеу
Құдайға ұнамды. Енді Құдай бізден тағы нені талап етеді? Мейірімділікті ұнатуды. Жаңа бір үзінді айтқан едім, енді соны оқиын. Матай 23:23. Дін мұғалімдер мен парызшылар, 200-ділер сендер қасіретке қаласыңдар. Тіпті жалбыз, ас көк, зере сияқты майда шүйде дәмдеу шөптердің құнының 1/10 бөлігін садақаға бересіңдер. Бірақ та Таурат заңының әділдік, мейірімділік және адалдық туралы маңызды қағидаларына көңіл бөлмейсіңдер. Біріншісін істеп, екіншісін де қалдырмағандарың дұрыс болар еді. Масаны сөзіп алып тастап, түйені түгімен жұтып қоятын соқыр жетекшілер ай, деді. Біз сол Израиль халқының арасындағы дін мұғалімдері мен парызшылардың нендей іс-әрекеттер жасағанын көреміз. Олар құрбандыққа түрлі нәрселерді алып келді. Шөптен, малдан, әртүрлі нәрселерден ұсынды. Демек, рәсімдерді, ережелерді орындады, бірақ маңызды нәрселерге көңіл бөлмеді. Әділдікке, мейірімділікке, адалдыққа көңіл бөлмеді. Иса айтты, бірін істеп, екіншісінде орындағандарың жөн болар еді. Бұл бізге де қатысты. Біз бір қызметтер деп, біз бір Құдайдың рахымына, Құдайдың ризашылығына ие болу үшін бір қаржылай қызметтерге қатысып, немесе бір іс-әрекеттер, діни іс-әрекеттерді істеп, бірақ Құдайдың негізгі ниетіне, Құдайдың жүрегіне, көңіліндегісіне көңіл бөлмесек, онда бұл ұламды болар ма екен? Иса тек рәсімдерді ғана орындап, оның жүрегіндегі, ниетіндегі нәрсеге көңіл бөлмегенде, қатаң сөгіске ие болды. Бәй, 200-ділер, қасіретке қаласыңдар деп, тіпті осына 200-ліктің қасірет әкелетін, бір күнәнің басқа күнәға есік ашатынын айтып берді. Бізді де ойландырады. Біз Құдайға қандай ниетпен, қандай жүрекпен келеміз? Қызметтерді жүзеге асырғанда, бір істерді істегенде, істеу керек болғандықтан істейміз бе? Немесе Құдайдың жүрегіндегісін жүзеге асырамыз ба? Мен бір рет мейірімділікке онша менде көңіл бөлмей, әділдікті одан жоғары қойған кездерім болды. Соның салдарынан басқаларды ренжітіп алдым. Мен әділдікті ұстансам, онда мейірімділікті де ұмытпауым керек еді. Кейде әділдікпен мен басқаны жазалаған кезім болды. Әділдікпен дөрекі болған кезім болды. Мен әділдікті қолданамын деп, әйеліме де дөрекі болған кезім болды. Әділдікті қолданамын деп, анама да қатаң дөрекі болған кездерім болды. Бір кездер есіме түседі. Анам өзінің жүрегіндегі ауыртпалығымен, жараларымен, қиындықтарымен бөліскенде, мен оны тыңдамай, басқа нәрсе айтпайсың ба? Айтатын басқа нәрсе бар емес пе деп, мен оған мейірімділік танытпай, оны тыңдамай, қатаң болған едім. Сонда анам, бұл үйде мені ешкім тыңдамайды, енді мен балама айтам ба десем, ол да мені тыңдамайды деп жылаған кезі есіме түседі. Әділдікті ескермей, мейірімділікті ескермей, біз әділдікті немесе басқа нәрсені жоғары қойғанда, мен басқаларды тіпті айттым, әйелімді де ренжіткен кездерім болды. Бірақ бізді ойландырады. Біз кейбір іс-әрекеттерді, біз кейбір ережелерді, біз кейбір нәрселерді жоғары қойып, тіпті әділдікті жоғары қойып, бірақ айналамыздағы адамдарға, үй қауымдағы адамдарға, әйелімізге, балаларымызға мейірімді болуды ескермесек, онда біздің істеген діни іс-әрекеттеріміздің, немесе құрғақ діншілдігіміздің қаншалықты пайдасы бар? Бұл бізді ойландырады. Демек, бұл бізді діни рәсімдерден, ережелерден, қай бір нәрселерден мейірімділікті ұмытпауға бізді шақырады. Бізді сүйіспеншілікке шақырады. Жүрегімізді оған бағыштап, сол арқылы сүюге, мейірімді болуға Құдай бізді шақырады. Өз күшімізбен екіталай. Бірақ Құдайдың көмегімен мүмкін. Міне осындай жүрек, мейірімді жүрек, басқалардың жүрегіне мейірім себеді. Сүйіспеншілік қабылдаған жүрек басқалардың жүрегіне сүйіспеншілік себуге, беруге ашық тұрады, дайын тұрады.
Бұл бізді ойландырады. Тағы да, Құдай бізден нені талап етеді? Талап дегенде біз жоғары нәрсе екенін көреміз. Мысалы, Құдайдың бізден қалайтыны бар. Қалайды, оның еркі екенін түсінеміз. Оған ұнамды нәрсе, оның еркі, жақсы көретін нәрсе екенін түсінеміз. Ал енді, талап дегенде, ол тек қалау, ерік қана емес. Құдай бізден ерекше болуды қажет ететін, талап ететін нәрсе екенін көреміз. Демек, үшінші талабы осы жерде Құдаймен тығыз байланыста болып, кішіпейіл жүру. Құдайдың сөзі бойынша, өзін өзі жоғарылатқан әркім төмендетіледі. Ал өзін төмен ұстаған әркім жоғарылатылады. Біз кішіпейіл жүректі қайдан көреміз? Құдайдың алдына келіп, «Я, Құдай, мен күнәһармын, менің күнәларымды кешіре көр» деп, өзінің күнәларын мойындаған Құдайдың алдына келіп, бас иген жүректен көреміз. Ал енді күнәһар бір салықшы болды, ол өзін жоғары ұстап, «Я, Құдай, мен ана адам сияқты, немесе мына ұлт сияқты, халық сияқты күнәһар болмағаным үшін, ол сияқты мындай істер істемегенім үшін саған алғыс айтамын» деп, өзін жоғары қойды. Ал күнәһар салықшы болса, «Құдай, мен сенің ол көкке көтеруге де, назарын көкке көтеруге де батылы бармады». Өзінің күнәларын мойындап, кішіпейіл болды Құдайдың алдында. Және Құдай оның күнәларын кешірді. Құдай кішіпейіл жүректі жоғарылатады. Өзін төмен ұстағанды жоғарылатады. Мынаны білеміз. Құдай тәкаппарларға қарсылық жасайды, ал кішіпейілдерге рақымын төгеді. Бұл бізді тәкаппарлықтан бас тартып, кішіпейіл болуға бізді үйрететін, шақыратын ғажап сөз. Демек, өзіміздің менмендігіміз, біздің тәкаппарлығымыз кедергі жасайды. Өзіміздің менмендігімізден бас тартуға тура келеді. Өзіміздің тәкаппарлығымыздан бас тартуға тура келеді. Әйтпейінше кішіпейіл болу екі талай. Тәкаппарлар Құдайды шын жүректен мадақтай алмайды. Тәкаппарлар шын жүректен басқаларды жақсы көру екі талай. Тәкаппарлардың Құдай сөзіне орын беру екі талай. Тәкаппарлардың кішіпейілікке орын беру екі талай. Кітапта айтылғандай, біз кішіпейіл үлгіні қайдан көреміз? Исаның өмірінен көреміз. Иса құдайлық болмысы бола тұра, онысына жармасқан жоқ. Қайта өз құдіреті мен салтанатынан бас тартып, құлдың сыйқын қабылдап, адам секілді осы дүниеге келді. Ол қандай ұлылықтан, қандай жағдайдан бас тартып, адам болып осы дүниеге келгеніне назар аударыңыз. Нағыз кішіпейіл жүректі біз оның өмірінен, оның іс-әрекетінен көреміз. Ол тіпті кішіпейіл болып, алжапқышын беліне байлап, шәкірттерінің аяғын жуды. Қай жерден, қай басшыдан сіз көрдіңіз өзінің шәкірттерінің аяғын жуған? Біз осы дүниеде керісінше жағдайды көреміз. Көбіне қызметкерлер, бағынышты адамдар өзінің басшыларына, билік иелеріне қызмет ететін жағдайды біз жиі байқаймыз. Осы дүниенің құрылымы солай құрылған. Бірақ рухани дүниедегі жағдай мүлдем керісінше екенін көрсетеді. Иса көктің иесі, билік иесі бола тұра, өзінің шәкірттерінің аяқтарын жуды. Сөйтіп кішіпейіліктің үлгісін көрсетті де былай деді: «Мен сендерге қалай қызмет етсем, сендер де бір-біріңе солай қызмет етіңдер» деп кішіпейіліктің нағыз үлгісін көрсетті. Демек, кішіпейіл болу үшін өзіміздің менмендігімізден бас тартуымыз керек. Өзіміздің өзімшілдігімізден, демек, эгоизмнен бас тартуымыз керек. Сөйтіп, еміз Исаның кішіпейілдігін қабылдап, біз бір-бірімізге осындай жүрекпен кішіпейіл болып, аяқ жуған іспетті қызмет ете аламыз. Адамдар дәстүр болғандықтан бір-бірінің аяқтарын жууы мүмкін. Бірақ шын жүректен қызмет етіп, кішіпейіл жүрекпен қызмет етсе, бұл соны көрсетеді. Аяқ жуумен бірдей. Жақия пайғамбар Иса туралы былай деді: «Мен адамдардың ол емес екен.
менің дәрежем, Исаны көргенде, менің дәрежем төмендеп, оның дәрежесі жоғарылау керек деді. Сөйтіп Исаның алдында өзінің дәрежесін түсіріп, Исаны дәріптеді. Тіпті ол менің құлы, олай былай деді. Мен оның құлы болып кебісін әперуге де тұрмаймын деді. Сөйтіп оның дәрежесінің қандай жоғары, ұлы екенін көрсетті. Өзінің өмірі, сөзі, қызметі арқылы иесінің кім екенін көрсетті. Кішіпейіл жүрек оны дәріптейді. Кішіпейіл жүрек оны мадақтайды. Кішіпейіл жүрек оның мәртебесін арттырады. Кішіпейіл жүрек тек сол ғана емес, бір-бірін өзінен жоғары қояды. Тәкаппар болса, өзін басқалардан жоғары қояды. Мен ол басқалардың өзінің алдында өзін дәріптеу, өзін мақтау, өзін жоғарылату. Біз соны көреміз тәкаппар жүректен. Ал кішіпейіл жүрек, Исаға сенушілердің бойында кішіпейіл жүрек, басқаларды өзінен жоғары қояды. Міне бұл кішіпейіл жүректің кітаптағы үлгісін, нұсқасын көрсетті. Қабылдайсыз ба? Әлде қиын ба? Бірақ қандай болса да, біздің ойымыз қандай болса да, Құдайдың сөзі бізге солай дейді. Менмендіктен, тәкаппарлықтан бас тартып, иеміздің кішіпейіл жүрегін қабылдап, міне осы жүрекпен, осы ниетпен бір-бірімізді жоғары қою. Өзіңді жоғары қою емес, басқаны жоғары қой. Бұл сенің кішіпейіл екеніңді көрсетеді. Сөзімізден де, ісімізден де, бұл біздің көрінуге тиісті нәрсе. Филиппиктерге 2 тарау 3 аятта дәл солай айтылған. Жеке басының абырой атағын ойлайтын, мен емес. Кішіпейіл болып басқаларды өздеріңнен жоғары қойыңдар. Бұл да бір кішіпейіліктің үлгісі. Кішіпейіл болудың қарымтасы берері бар ма? Бар. Көп адам, мен кішіпейіл болсам, олар мені әлсіз деп ойлайды. Мен кішіпейіл болсам, басқалар басынады деп ойлайды. Басқалар әртүрлі ойлауы мүмкін. Бірақ, осы арқылы Құдайдың игілік істе, Құдайдың осы арқылы әділ істер істейтініне көзі жетсін. Жаңағы Самуил деппін ғой. Сүлеймен пайғамбардың өміріндегі сияқты. Ол әділ шешім қабылдағанда халық оны құрметтеді және мойынсынды. Тура солай. Біз де, біздің басшыларымыз да оны жүзеге асырғанда, ол арасында құрмет болады, әрі мойынсыну мен татулыққа орын болады. Кішіпейіл жан бақытты. Иса өз сөзінде солай деген. Кішіпейілдер бақытты. Олар жерді иемденетін болады. Тағы да бір игілік бар. Кішіпейілдерге Құдай уәде берген. Матай 5:5. Олар бақытты, әрі жерді иемденетін болады. Ишая 57:15 былай делінген. Күнәсіне шын көңілден өкінген кішіпейілдің жанында болам. Кім күнәсіне өкініп күйресе, содан бас тартып Құдайға бет бұрса, дәл сондай кішіпейіл жанның, күйреген жанның қасында болам деп уәде етті. Құдайдың қасыңда екен, сенімен бірге екен ерекше сезінгің келсе, онда мінеки, күнәңнен бас тарт. Күнә үшін күйре, өкін, бас тартып Құдайға бет бұр. Сонда міне, шын көңілден күйреген жанның қасынан табыламын деді. Құдай ерекше сезінетін, ерекше жақын екендігін сезінетін жағдайдың бірі осы. Теріс жолдан қайтып, күнәларың үшін күйреу. Иса айтты. Мен жуаспын, кішіпейілмін шын жүректен. Өткені біздің сенетін иеміздің өзі кішіпейіл. Оған сенетіндердің менмен болуы мүмкін емес. Оған сенетіндердің, оның шәкірттердің тәкаппар болуы мүмкін емес. Иеміз қандай кіші болса, оның қауымы да, оның шәкірттері де кішіпейіл болуға тиісті. Оған сенген адам, оның қасиеттерін бойына қабылдайды. Сөйтіп адамдар бізге, кішіпейіл, сүйіспеншілігі бар, жақсы адам деп мақтаса, бұл өзіміздік емес. Иемізден келген. Оның қасиеттері, өйткені ол әділ, өйткені ол кішіпейіл, өйткені ол сүйіспеншіліктің иесі. Оған сен онымен байланысты өмір сүргенде, біздің бойымыздан оның қасиеттері көрінеді.
Адамдар бізді мақтауы мүмкін. Сонда біз осы қасиеттер арқылы иемізді мадақтаймыз. Ұлылықты, алғысты, мадақты оған арнаймыз. Халелуя. Кішіпейіл жүректі біз Ыбырайымнан да, оның өмірінен де көре аламыз. Ыбырайым былай деген. Ыбырайым көшіп қонып жүрді. Біздің бұрынғы ата бабамызға ұқсас өмір салтын сүрді. Қазір номад деген сөз брендте екенін айтып қояйын. Оның атымен көптеген атаулар бар. Тіпті спортта бір заттың аты да номад деген, көшпенді атау деген атаумен жүреді. Енді, Ыбырайым өз заманда көшіп қонып жүрді. Сөйтіп өзінің немере інісі Луттың қызметшілерімен бірге оның адамдарының арасында дау жанжал болды. Ыбырайым қалай шешті? Олардың екеуі мал мүліктері көбейді. Луттың да, Ыбырайымның да мал мүліктері, адамдары да көбейді. Сөйтіп енді оларға жер аздық қылды да, бір жерде тұра алмады. Қызметшілердің, малшылардың арасында дау жанжал болды. Сонда Ыбырайым Лутқа былай деді. Екеміздің арамызда, малшыларымыздың арасында да дау жанжал болмай-ақ қойсын. Дау жанжал туғызбай-ақ қояйық. Ағайынды адамдарымыз ғой. Бір-бірімізден бөлінейік. Қалаған жеріңді таңдап ал. Сен сол жақты таңдасаң, мен оң жақты. Сен оң жақты талдасаң, мен сол жаққа кетейін деп ұсыныс жасады. Лут айналасына көз тастап, сулы жерді, шұрайлы жерді таңдады. Ыбырайым оған мұрсат берді. Ыбырайым үлкен, жасы үлкен. Енді біздің қоғамда, осы дүниеде болса, көп жағдайда үлкен адамға мүмкіншіліктер көп беріледі. Оның жолы үлкен дейді, оның жасы үлкен дейді. Оған берілетін нәрсе де өзгеше болып саналады. Сондықтан жалпы осы қоғамда үлкендердің таңдайтын жолы бірінші. Тіпті кітапта да үлкендердің, үлкен баланың жолы үлкен болып саналған. Отбасындағы. Енді біз Ыбырайымнан кішіпейіл жүректі көреміз. Ыбырайым өзінің күшіне сүйенбеді. Адамдарына, мал мүлкіне, байлығына сүйенбеді. Ыбырайым қазіргі сөзбен айтқанда миллионер еді. Ол өз заманда мал мүлікке де, алтын күміске де бай адам болды. Оның қызметшілері де көп болды. Бірақ ол байлығына сүйенбеді, оның жүрегі Құдайға бағышталған жүрек еді. Сондықтан ол кішіпейілдік танытты. Өзінің немере інісі Лутқа сен таңда. Сен мынаны таңдасам, мен мына жақты таңдаймын. Ол қарсы бағытты таңдады. Сөйтіп өзінің інісі Лутқа мүмкіндік берді. Бұл Ыбырайымның кішіпейіл жүрегін көрсетеді. Бізше, біздің арамызда бір таңдауға келгенде, біз өзіміздің үлкендігімізді қолданамыз ба? Өзіміздің күшімізді, өзіміздің лауазымымызды қолданамыз ба? Әлде кішіпейіл жүрекпен сен таңда, сен ала қой, Құдай саған берсін деген ниетпен кішіпейілдік танытамыз ба? Егер қазіргі заманға салсақ біреулер, сен лоқсың ба? Сен чумосың ба? Біз бүйтуіміз керек, біз сол үшін соғысуымыз керек, таласуымыз керек деген сөздерді біз жиі естиміз. Және ақылым заманнан бері біз жер үшін, шұрайлы жер үшін, су үшін адамдардың, халықтардың бір-бірімен соғысып келгендігінің оқиғаның куәсіміз. Тарихтан бізге белгілі. Тіпті қазір де сондай жағдайлар болып жатыр. Егер адамдардың, халықтардың жүрегінде Ыбырайым сияқты кішіпейіл ниет болса, кішіпейіл Құдайға бағышталған жүрек болса, онда бейбітшілік пен татулық, онда бір-біріне орын беру, бірін-бірі құрметтеу, сүю деген ерекше
қасиеттерге де орын болар еді. Израиль халқы Таурат заңын оқып зерттеді. Сөйтіп жүрегін Құдайға бағыштады, және басқаларды да үйретті. Езра, біз оққан үзіндіден көреміз. Израильдіктер күнәнің кесірінен зардап шекті. Содан кейін Құдаймен татулықты іздеді, тыныштық іздеді. Бірақ іс-әрекеттері дұрыс болмады. Дегенмен Құдай оларға дұрыс жолды көрсетті. Құдай саған ненің игілікті екенін білдірді. Ол сенен нені талап етеді? Әділ істер істеуді, мейірімділікті ұнатуды, және Құдаймен тығыз байланыста жүріп, кішіпейіл жүруіңді талап етеді емес пе? Деді. Ендеше, егер менің халқым болып, менімен тығыз байланыста өмір сүргің келсе, менің тыныштығымды қабылдағың келсе, менімен тату болғың келсе, онда сөздерімді орында. Жүзеге асыр де. Өзіңнің менмендігіңнен бас тарт. Тәкаппарлықтан бас тарт. Оның кішіпейіл ниетін, оның кішіпейіл жүрегін қабылда. Жүрегіңді оған бағышта. Сондай жүрекпен біз әділ істер істей аламыз. Рухани қайта туылған адам ретінде әділ істер істей аламыз. Оның біз арқылы әділдікті жүзеге асыруына мүмкіндік береміз, орын береміз. Өмірімізде, айналамызда, қоғамда да әділдік жүзеге асса, біз қоғамның өзгергенін көре аламыз. Құдай сөзі болмаған жерде, әділдік болмаған жерде, жемқорлықтың, екіжүзділіктің, парақорлықтың жүзеге асатынын байқаймыз. Ол қазір ғана емес, ежелгі заманнан бері бар болып келеді. Ал Құдай сөзіне жүзек құлақ асқан қауымның, адамның, қоғамның өмірінде өзгерістер орын алып келеді. Мен соны байқаймын. Ендеше, осымен не айтқым келеді? Біз арқылы біздің айналамызға, қоғамға Құдайдың ниеті, Құдайдың жүрегі көрінсін. Біздің өміріміздегі іске асатын осы істер арқылы адамдар Құдайды мадақтасын. Әділдік бар екен, мейірім бар екен, сүйіспеншілік бар екен, ол іске асады екен деп Құдайдың ұлылығын көріп, оған бет бұрсын. Осы істер арқылы, осы қасиеттер арқылы Құдайдың кім екені адамзатқа, қоғамға, біздің елімізге танылсын. Тәкаппар адам, өзін басқалардан жоғары қояды. Кішіпейіл адам басқаларды өзінен жоғары қояды. Тәкаппар адам шын жүректен кішіпейіл болып, кешірім сұрай алмайды. Ал біз білеміз, Құдай тәкаппарларға қарсылық жасайды, ал кішіпейілдерге рақымын сыйлайды, төгеді. Адамдар қоғамда өзінің мақсатына жету үшін күш қолданады, өтірік айтады, құлдық сұмдыққа жүгінеді, кемсіту, шеттету, қорлау, жек көру сияқты іс-әрекеттерге де жүгінеді. Ал Құдай болса бізден әділ істер істеуді, мейірімділікті ұнатуды, әрі кішіпейіл жүруді талап етеді. Осы арқылы Құдайдың ісі, Құдайдың жүрегі, Құдайдың кім екені танылсын. Осы дүниеге, қоғамға, елімізге, халқымызға. Терең ойлануға шақырамын және мінәжат етуге шақырамын. Сонымен қорытындылайық. Адамдардың жасаған құрғақ діни ережелері, дәстүрлерді орындау, немесе діншілдігі емес Құдайдың бізден қажет ететіні.
Бізден нені талап етеді? Бірінші, әділ істер істеуді. Екінші, мейірімділікті ұнатуды. Үшінші, Құдаймен тығыз байланыста жүріп, кішіпейіл жүруімізді талап етеді. Жай ғана қаламайды, жай ғана оның еркі емес, бізден талап етеді. Бұл жоғарғы оның қалауын білдіреді, оның талабы. Ендеше біз жүрегімізді соған дайын ұстасақ. Біздің жүрегіміз Құдайға бағышталсын. Солайша әділ істер істеуге, мейірімділікті ұнатуға және кішіпейіл жүруге дайын тұрамыз. Сол арқылы елімізге, жерімізге де өзгеріс келіп, адамдар Құдайдың ұлылығын көрсін, Құдайдың әділдігін көрсін, Құдайдың мейірімділігін көрсін, оның кішіпейілдігіне назар аударсын. Мінәжат етейік.